Өткен жылы Жарқайың ауданында негізгі капиталға тартылған инвестиция көлемі 5,3 миллиард теңгеге жуықтаған. Биыл жалпы құны 5,4 миллиард теңгенің жаңадан 5 инвестициялық жобаны жүзеге асыру көзделген. Аудандағы құрылыс жұмыстарының жалпы көлемі 1,5 миллиард теңгені құраған. 6600 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беріліпті. Экономиканың нақты секторындағы өнеркәсіп кәсіпорындары 3,1 миллиард теңгенің өнімін өндірген. 1300 орта және шағын кәсіп жұмыс істейді. Оларда 4000-нан астам адам еңбекке тартылған. За истекший год в целом по району отремонтировано более 60. Аудандағы маңызды мәселенің бірі жол жөндеу. Былтыр жалпы сомасы 48 миллион теңгеге, жалпы қашықтығы 66,5 шақырымдық аудандық және облыстық маңызы бар жолдар ағымдағы жөндеу көрді. Державинск қаласында 14 шақырым жол, қоғамдық көлікке арналған 7 аялдама алаңдары және 33 жол белгілері жөнделіп, 3000 шаршы метр жаяу жүргіншілер жолына асфальт төселді. Биыл Державинск қима бағытында облыстық маңызы бар жолдарға жөндеу жұмыстарын жүргізу жоспарланып отыр. Ауа райының қолайсыздығына қарамастан биыл егіс алқаптарынан 574 мың тоннадан астам астық жиналған. Агроөнеркәсіптік кешенді дамытуға мемлекет тарапынан бағытталған қаражат көлемі 2 миллиард теңге. Ауыл шаруашылығындағы жалпы өнім 39,2 миллиард теңгені құраған. Аудан диқандары 2,6 миллиард теңгеге 158 бірлік ауыл шаруашылық техникасын сатып алған. Бұл саладағы субсидиялау көлемі 38,7 миллион теңгеге жеткен. Коммуналдық шаруашылық саласында да айтарлықтай оң нәтижелерге қол жеткізіліпті. 10 бу қазандығына және 1 шақырым жылу желілеріне ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізіліпті. Қазіргі таңда көпқабатты 23 тұрғын үйді жекеменшік 10 нысанды орталықтандырылған жылу жүйесіне қосу бойынша инженерлік желілері бар блоктық модульдік қазандықты орнату жұмыстары қолға алынған. Жыл қорытындысынан алған баяндамадан кейін аудан әкімі Мұрат Балпан бұқаралық ақпарат құрал өкілдерінің сауалдарына нақты жауап берді. Ерболат Серікбай, Василий Вережников, Жахангир Мұхамбетов, Көкшақпарат.